Бүгінде елімізде болып жатқан отбасылық зорлық-зомбылықтың соңына үңіліп қарайтын болсақ, көбісінің артында өгей ұл қыздардың тағдыры тұр. Кеше Ақтөбе қаласында 53 жастағы ер кісі өзінің келінін зорлағаны жайында істі болып жатыр. Тексеру барысында ол өзінің өгей баласының әйелі болып шыққан. Өткенде Маңғыстау облысында 42 жастағы кісі өзінің 13 жастағы қызын зорлап келгені жария болған болатын. Кеше Түркістан облысында да 6-8 жастағы өгей қызын ер адам бірнеше жыл зорлағандығы айтылып жатыр. Бұндай мәселелер біздің елде өте көп. Менің айтпағым, қазіргі таңда ажырасулар емес, трагедия болып жатқан. Еліміздегі бүгінгі таңның ең ауыр, ең өзекті трагедиясы бұл балалардың жетім қалуы және өгей әкенің қолында қалуы болып тұр. Арада 1-2 бала бар ма, ажырасуға әрекет жасамаңыздар, қыздар. Мен мұнымен ажырасып кетіп, басқасымен бақытты боламын деген ойды ойларыңыздан алып тастаңыздар. Өгей сізге түптің түбінде өгейлігін көрсетеді. Сіз бүгін бақыттан басыңыз айналып жүрген кезде балаларыңыз өзінің жанын алып қалуы үшін, немесе сіздің жүрегіңізді ауыртпауы үшін сол өгей әкемен үнсіз күресіп жүріп, бір күні сол өгейдің құрбаны болуы мүмкін. Теп-тенақтай бала сіздің өміріңізді, денсаулығыңызды ойлап тұрғанда, сіз дап-дардай ана болып, неге балаларды ойлай алмайсыз? Өгей шешенің қолында қалып қор болады деген жалған жанашырлықтарыңызды да ұмытыңыздар. Өгей ана ары кетсе қол көтерер, ал өгей әке сол балалардың тағдырын өшіріп жатқанын біліңіздер.